12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Болмысында ит жеті қазынаның бірі ретінде саналады. Оның ішінде бойына біткен ептілік, жылдамдық қасиеттерімен құмайтазға тең келер ешқайсы жоқ. Ішшілдігімен, желмен жарысқан жүйріктігімен, сұлу мүсінімен иттердің ішіндегі ең төресі әрі сырттан атанған. Армыс көрермен, сіздермен бірге халық мұрасы бағдарламасы және оның жүргізушісімен Гүлім Қажымқызы. Hayt. Қазақтар ерте кезден бастап үй жүгіртіп, құс салып, аң аулап серуен құрған халық. Олар аң аулауға бейім иттерін тазы деп атаған. Аңшы итті тазы деп атауының мәні барсылардың таза, алғыр, шапшаң, жүйрік сөзімен түбірлес және осы мағынадан шыққан деп жорамалдауда. Тазаның көру, сезу, есту қабілеті жақсы дамыған және аңшылық қабілеті, амал айласы басқа иттерге қарағанда көш ілгері. Қазақтар тазыны жарғақ құлақ және шашақ құлақ деп екіге бөледі. Ал тұқымына қарап, құмай тазы, құны тазы, дүрегей тазы, қайың қаптал тазы деп қарастырған. Соңғысы қасқыр алатын тазыларға тән атау. Халқымыз тазыға ерекше көңіл бөлген, қара жерде қоян алған нағыз тазы деп жүйріктігін бағалаған. Ол үйдің қамқоршысы, кейбір жағдайларда тіпті отбасының асыраушысы болған. Әрбір қазақтың үйінде жылқысы мен тазысы болу керек деп есептейтіндердің бірі Руслан Қабжалел. Сәлеметсіз бе? Жалпы өзіңіздің осы асырап жүрген тазыңыз, адал досыңыз жайлы айтып өтсеңіз, аты кім оның? Жалпы асырап жүргеніңізге қанша уақыт болды? Аты Аламан, тазымның аты кішкентайымнан атамнан жалғасып келе жатқан тазыстау. Солдан бастап тазыстап келем. Қазіргі таңда үш тазым бар. Аламан, Сұңқар, Қарахан деген тазларым бар. Жалпы енді тазылармен бала кезіңізден бастап қызығады екенсіз, иә? Атаңыздың жолын қуып келе жатырсыз дейік, иә? Жалпы бұл ерекшеліктері туралы не айта аласыз? Өзіңіз енді асырап келе жатқанға біраз уақыт болды. Тазы қазіргі таңда не? Таза, адал, бітті. Сондай болып келгендіктен, өзіме қатты ұнағандықтан ұстадым. Жалпы осы тазыларды бір ұстаған кезінде бір қандай да бір басыңыздан қызықты жағдайларыңыз өтті ме? Осы жүгірткен кезінде, қыс кезінде немесе жаздыгүні олдың жылдамдығын есептеген кезінде? Жылдамдығы мықты болады. Аңға шыққан кезде, жаңа қуған уақытта, аң шыққан уақытта қуып, сондай уақыттар өте қызықты. Күтімін де ондай өте қиын жоқ. Жаңағы аяғындағы жүндерін, нелерін тазалап, қар қатып қалмағандықтан сондай уақыттарда тазалап, уақытылы тамағын беріп. Жақсы тазыны қазақ отбасының құты дейді. Сондай-ақ осы отбасыны азықпен, киіммен қамтамасыз етеді деуге болады. Сондықтан да оны бабаларымыз ерекше сылап, сипап, мәпелеп асырайтын болған. Бұл итпен қоян, түлкі, қарсақ, сондай-ақ елік, қарақұйрық, сайғақ аулауға да болады. Әректермен тіпті қасқыр мен қабан аулауға да шығады. Арнайы сүйек, еттермен тамақтандырамыз. Содан өзіне кішік кезінен өсіргенде өзінің арнайы дәрілерімен егіліп вакциналарын алады. Кішік кезінен ұстап қарағандықтан өзі өскеннен кейін ондай көп ауру деген нелер болмайды. Жас кезінен әдемі жүгіреді, одан кішкене қартая бастаған кезде жылдамдығы азаяды, далаға шыққандығы азайып көп алысқа бара алмайды. Сол қысқы уақытта тоңып не істейді? Сондай уақытта шықартайған уақыты. Орта ғасырда өмір сүрген италиялық жиһанкез Марко Поло далалықтардың аң аулайтын жүйрік иттері туралы тамсана жазады. Ертеде қазақ тіпті қыздың қалыңына тазы сұраған, жақсы құмайдың күшігін бір үйір жылқы беріп алатын болған. Екі ру не ел жауласса, ата тоны айыбымды кешір деп тазысын тарту еткен екен. Жылқыдан кейінгі тұрған осы тазы. Сондықтан да қазақтар оларды өте құрметтеген.
тіпті адам дәрежесінде ұстаған деуге болады. Мысалы, ана біреу құсатқанда да қалмалы ретінде де берілуі мүмкін. Көбінесе мынау біреу ерлердің арасында, елдердің арасындағы мінекі туыстық қарым-қатынасты мінекі жандандыру үшін, яғни қалыптастыру үшін осы құмайтазды сыйлыққа тартады екен. Сол арқылы жақсы достасып кетеді. Мынау біздің көшпенділер өркениетіне тиесілі жерін айтатын болсақ, мынау біздің жасамамыздың бұрынғы 5-7 ғасырлардың тұсында қазіргі күндегі мынау Қырым төбешігі бар ғой. Сол жерде Кімер деген елдің құмарасы табылған. Мынау ол кезде енді ана бір антика дәуірі ғой. Сонда әлгі құмарада безендіріліп көрсетілген суретте атты әскер және көшпенділердің ерекше несі бар ғой, өзінің әдісі садақ ату, бүйтіп тура шауып отырып, былай бұрылып отырып ата береді. Соның жанында құмайтазы бар. Әлгі жауынгер сонда атты әскердің несі шошақ бөрілі, біздің ана Алматы өңірінде табылған тұңғыш алтын адам бар ғой, соның кейпінде және жанында айнымаған сол құмайтазының несі бар, бейнесі бар. Соған қарап сол археологтар осы құмайтазы өзі жақсы көшпенді өміріне бейімделген, сондықтан олар жабайы да емес, олар азат, бос, кең далада осы-осылай мекен шалқып өмір сүргенді жақсы біледі. Жалпы табиғаттары солар. Шексіз Қазақ жазығында бауырын жазып, жүгіргеннен жалықпайтын итті жанына сергеткендердің бірі ағайынды Қапиятовтар. Өзімде ұстазы бар, асырап атқан. Ұстазының енді бұл тазылардың атын қалай қойса, солай жүгірсіне байланысты дейді ғой, жүгіреді. Мен мынау итін найза деп қойғаным енді. Жүгірісі жақсы болсын деп, лашын деп, оның документі мені солай кеткен. Үшінші алағыз, құс ашсын деп анау. Ырымдап қояды ғой, біз енді қазақтар ырымдай береміз, ырымшылымыз ғой. 4.5 жыл, 5 жылдай болып қалды ғой осы ит байын ашырген. Ал неліктен тазы итті? Тазы енді өзіміздің қазақ тазылар өзімізге жақын болғасын, басқа иттерге қарағанда. Қазір тазылардың сандары да азайып жатыр ғой шындап айтып келгенде. Сол өзіміз көбейтейік деп, қазір ауданда жастар да көп айналысады мына тазылармен. Бұл енді құмай тазылар енді адамға зияны жоқ қой, бұл ешкімге несі жоқ қой. Балаға да жүгірмейді. Үйде енді жылы жерде ұстап, тамағын уақытылы беріп отырсам болды. Тазын ұстаймын деген адамдарға. Құмайды тазы еткен қазақ, болмысы бөлек жануар қазақ даласына үйлескен өзіне ғана тән сұлулығымен, жинақы дене бітіміне қарай басқа иттерден ерекшеленеді. Сымбатына сай алғырлығы, жыртқыштан сескенбейтіндігі тағы бар. Дәулеттің өзге аңшылық иттерінен тазына ерекшелейтін себебі оның әмбебаптылығында. Тазы иісшіл, аңды иесі ізі арқылы анықтайды. Желдей жүйрік. Жылдамдығын енді біз жазда жүгіртеміз, жазды күндер көп аңға шықпағасын. Иттен айналысқасын, жазығын көп жүгіртеміз машинамен. Скорттарын қараймыз қаншаға ұстайды екен. 60-ты ұстап отырады, міне мынау тазым, 10 шақырымды 60-қа ұстап отырады. Өзім тексердім машинамен. Мынау да солай бәрі тазылар сондай. Скорттарын қарап отырамыз жазды күндер ғана. А қысты күні өзі оларды аңға салатын болғасын көп қарай бермейміз. Енді максимально 65 солай ұстайды ғой. Жалпы осы күнге дейін осы жаңағы 4-5 жыл дедіңіз ба жасағаныңызға? Қандай да бір олжалы болдыңыз ба, ірі олжалы болған кез туралы? Болдық енді, бізде енді жаңағы елікке шыққанда елік алғанымыз болды. Осы жақында алып тұрған міне мынау осы айтып жатқан мысалы елік алған айтты. Енді олардың документтері бар бүгіннің. Бүгін оның бәрінде емес, енді бір 2-3 документ бар, сол елік алған дейді осы. Тазы қолға тез үйренгіш, иесінің қас қабағын ұғатын қасиетке дейі. Алдындағы алған аңын да жәукемдемей, иесіне барынша таза күйінде ұсынады екен. Ағайындылардың айтуынша, бүгінгі күні тазыларды көбейтіп қана қоймай, тұқымын тазалаған жөн. Өйткені таза қазақы тазылар құрып барады. Ауданның өзінде аралас тұқымда 15 шақты ит бар. Жастардың да оларды өсіруге деген қызығушылығы жоғары. Осы бір бабадан қалған құндылық, соның барлығын дәріптеп қазір таңда итпен осы тазымен айналысып жатқан жастарымыз ауданда көп деп айтуға болады. Тазының саны 16-15 шақты болады.
көбісі өзіміздің сол жастарымыз, артына еріп жатқан інілеріміз бар. Ақы осы қызығушылық танытып, осылардың бір жүйріктігіне тамсанып қарайтындар көп. Енді ала жасса, биылғы осы тазларымыз осы Рудный қаласында алғаш рет өткізейін деп жатырмыз. Мынау Ақтөбе, Астана қалаларында осы жүйрік тазлардың бәйгесі өтіп жатыр ғой. Қазір дамып келе жатыр. Мынау ұлттық құндылықты қайтадан ортамызға жеткізіп жатқан біздің жалынды жастарымыз бар. Бұл өте ақылды және асыл жануар. Одан бөлек тазылар ұзақ уақыт суықта бола алмайды. Оларда май мен қалың жүн жоқ. Бұл күйіс үйге кіргізілген жалғыз ит. Қазақ атам оны үйде ұстаған, оған қамқор болған, отбасы мүшелерімен қатар тамақтандырған. Бізден жалпы өзі солтүстік жақта орысшаланып кеткен деп көбісі айтып жатады. Аллаға шүкір, өзі қазақтың дәстүрін, салтын ұстап жүрген қазақтар бар ғой. Енді көпшіліктің ішінде көрінбей қалып жатады. Бір шамалы ұялшақтыққа басамыз ғой. Ұят болады, қысылып жатады. Негізі мынау Қостанай облысы бойынша біздің ағаларымыз бар. Осы өзіміздің ауданымызға келіп, осыларды үйретіп кеткен, көрсетіп кеткен, өзімізге бір қызығушылық жағын көрсетіп, біз де астырайықшы, осы ағаларымыз келіп көрсетіп жатады. Бұның барлығы жаңағы тазылардың енді ауызбен айту оңайда, ал көрсең оның барлығы шыны керек бір көз тоярлықтай нәрсе болады. Сақ заманынан бері қазақтың сән салтанатын білдіретін саятшылықтың белгісі саналатын құмай тазы туралы 2019 жылдары кинологтар ерекше көңіл бөлмесек мүлдем жоғалтып аламыз деп дабыл қақты. Дәл осы тұста президент Қасым-Жомарт Тоқаев та тазының ұлттық құндылық екенін айтып, оған айрықша көңіл бөлу туралы тапсырма берді. Біздің мемлекет басшымыз осы қазақтың мінекей елеулі тұстары бар, тарихындағы ақ таңдақтарды көп назар аударып жүр. Соның ішінде мінекей асыл тұқымды жылқылар қазақ атты. Соның ішінде мінекей осы біздің тазыларға көңіл бөлген әрине бұл өте құбақып. Бұл шынында да құрып бара жатқан не деп енді айтсақ та бәлен де құрып кетпеген шығар, бірақ бұларды енді осы бүгінгінің заманында жаңа селекциялық не бағыттарға салып осыған енді ерекше көңіл аудару әрине өте керекті. Енді бұл жерде айтып өтетін бір жай, енді біз енді қуанатындай осы мінекей үстіміздегі жылдың қателеспесем тамыз айында осы қазақтар кинологтар одағы жалпы мына бір дүниежүзілік әлемдегі халықаралық осы кинологтар федерациясының құрамынан танылып осы аталмыш ұйымның халықаралық ұйымның мүшелігінде 77 ел бар. Соның ішінде мінекей 72 ел мүшелері осы біздің республикалық кинологтар одағын мінекей танып, соның ішінде мінекей енді бұл үлкен оқиға әрине біз үшін. Осы халықаралық ұйымның құрамына кірген елдер ғана өздерінің мінекей ұлттық сондай мінекей мүдделеріндегі бір заттарды, болмаса сондай жануарларды өздеріне мінекей еншілеуге болады. Енді келешекте біз осы бұның маңыздылығы соншалықты, енді келешекте біз осы біздің осы тазыменен төбетті мәселен соны осы қазаққа еншілеуге осындай ұсыныс жасауға мінекей жол ашылып отыр. Жақында әлемді өзінің даусымен тамсандырып бағындырған Димаш Құдайбергенов президенттің қолынан халық әртісі атағымен қоса тазының күшігінде сыйға алды. Оның әлеуметтік желідегі тазымен түскен суреті президенттен сый алдым дегеннен гөрі қазақта осындай ғажап ит бар дегенге көбірек келді. Димаштың өзі табиғаттың бұл ғажабын, яғни тазы күшігін маған Қасым Жомарт Кемелұлы сыйлады. Қазіргі күні Қазақстанда тазыны сақтап қалуға және халықаралық дәрежеде мойындауға баса көңіл бөлініп жатқандығы қуантады деп жазып, тазының күшігін баға жетпес сыйлық деп есептейтінін жеткізген. Айт! Қазақ.
Tazıңды жұртым дұрыс бағалашы. Асыл тек таза нәсіл баламасы. Сол иттің арқасында киімімен табылған ертеректе қазағасы. Ғасырлар бойы қазақтың жан серігі. Өзінің айрықша қасиеттерімен халқымызға сүйкімді болған, сүйсіндіре білген, алғырлығымен, қырағылығымен ата-бабаларымызды тәнті еткен Құмай тазы бүгінде қазақтың санасынан алыстап барады. Десе де жоғалудың сәл алдында тұрған осынау түрді қайта қалпына келтіру бүгінгінің еншісіндегіс. Сіздермен бірге болған халық мұрасы бағдарламасы келесі кездескенше.